Ассалаумағалейкум қазақ елі, қазақ ютубы. Бүгін қорытындылайтын видео түсіретін боламыз. Видеомызды асықпай отырып қарасаңыздар болады. Ал, ендеше видеомызды бастайық. Өткендегі қолдан жасалған жаңа құрылғыларымыздың көмегімен тоқылған подвестерімізді көрсететін боламыз. Бізде алғашында 100 метр жіп болған, паракордшебі. Сол паракордшебімен біздер осындай подвестер тоқыдық. Қазір жекелеп көрсететін боламыз. Ең алғашында осындай үшеулікпен тоқып бастағанбыз. Қазір сол шөлікпен тоқылған подвестерді көрсететін болады. Ең алғаш тоқыған подвесіміз осындай, мынандай жіңішке, жұмсақ, осындай бір керемет болып шықты. Өзіме де қатты ұнады. Жақсы качество дейміз ғой, жаңағы качество жағынан өте керемет жіп. Осындай подвес бізде шықты. Мынау жаңағы үшеулікпен тоқыған затымыз. Және осындай тағы да екеуі бар. Мынадан кішкене кішілеу болып тоқылған екеуі де. Осы үшеуіне қателеспесем 50-55 метр жіп кетті осыған. Бұл жаңағы үшеулікпен тоқығанымыз. Келесі бізде мынандай төртеулік қолдан жасалған құрылғы, жаңағы самодельный станок дейміз ғой жаңағы. Осы төртеулікпен тоқылған мынандай жуандау. Бұл енді жаңағы тығыз тоқылды. Жаңағыдай 2 сантиметр жобалап қалады жуандығы. Осындай бір әдемі керемет подвес. Бізде бұда бір 20-22 метрдей жіп кетті оған жаңағы паракорд жүрімізден. Осындай керемет бесінші тоқылған осындай подвес. Ең жіптінде бұған көп кетті. Общем, сол 25 метрдей жіп кетті олар. Өзіңіз көріп отырғандай, мынандай бір әдемі өрнектеліп тоқылған подвес болды. Бұны да жаңағы алғаш рет тоқуы, бірінші рет тоқып жаңағыдай интернеттен көріп, қарап, сіздерде қарап осындай тоқсаңыздар болады. Кішкене азғантай мынандай бір кішкене жаңағыдай нелері бар, кем-кетіктері бар. Оны келесі тоқыған кезде ондай жаңағы кеткен-кетіктерді дұрыстайтын боламыз. Осындай жақсы подвес тоқып алсаңыздар болады өздеріңізге. Осындайдан жалғыз біреуі. Бізде ең қалған жібіміз осындай жіп қалды. 100 метр паракордтан осындай бастатып қалды. Осындай жақсы пайдалы заттар қолыңыз бос кезде, үйде отырған кезде осындай тоқып жаңағыдай өзіңізге жасап алсаңыз болады. Мынаның бағасы, если сатып алатын болсаңыз, қателеспесем жаңағы Ресей жаңағыдай интернет магазиндерінде, инстаграмдарында сатылу бағасы 3000 рубль, 4000 рубль сол жобада. Енді бұдан да жаңағы качестволары жақсы, олардың жаңағыдай профессиональный, бұл жаңағы өте сапалы тоқылған, сапалары мықты деп айтуға болады. Біздердікі енді осы кеше
жіп тауып, осындай тоқып қарайық, көрейік деп осындай тоқып үйреніп отқан жағдайымыз бар. Сіздер де тоқыңыздар, сіздер де өздеріңіздің қолыңыздан шыққан заттарды өзіңізге пайдаланыңыздар. Өте жақсы заттар. Бізде осындай 100 метр паракорд шебінен осындай бізде P5 подвес тоқылып шығылды. Бізде қазір осындай 5 подвесіміз бар. Құдай қаласа осы видеомыз жақсы лайк, комментария жинап көрермендердің көңілінен шығып жатса, осындай паракорд жібінен тоқылған подвестерді конкурс ойнатуымызға да болады. Ұсыныстар бере аласыздар комментарияға жазып, сондай бөлісіп отырсаңыздар болады. Кездескенше аман болайық, сау болайық.